Петропавлда республикалық халық штабының мүшелері де атом электр станциясын салу бойынша түсіндіру жұмысын жүргізіп жатыр. Бүгін нөмірі 3-ші қалалық аурухананың қызметкерлерімен осы тақырыпта жиын өтті. Энергия тапшылығын жою үшін әрбір қазақстандықтың дауысы маңызды. Сондықтан бұл референдумға барлығымыз қатысуымыз керек, деді республикалық халық штабының өкілі Владимир Витченко. У нас будет строиться атом электростанция Казахстан үшін қазір ауадай қажет. Сол себепті де осындай халық штабтары құрылып, бүкіл өңірде түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр. Бүгінгі шарада айтқанымдай энергия тапшылығы мәселесін жоюымыз керек. Ал бұл атом электростанция салынатын болса, энергия басқа өңірлерге де тасымалданатын болады.